Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде мәслихат бағдарламасы, сіздермен бірге Рауан Дәли. Енді бүгінгі студиямыздың қонақтарымен таныстырып өтсек, ол облыстық мәслихаттың депутаты Тілемізіп Тұраржбек Тілемісұлы және Қазталов аудандық мәслихатының хатшысы Молдашев Сәрсенбай Меңдіжанұлы. Қош келдіңіздер. Енді әдеттегідей қонақтардың өмірбаянымен таныстырып өтсек. Тілемісіп Тұрарбек Тілемісұлы 1972 жылы Қазталов ауданы Жалпақтал ауылында дүниеге келген. Білімі жоғары. Батыс Қазақстан ауыл шаруашылығы институтын бітірген. Мамандығы агроөнеркәсіптік кешен саласындағы басқару және экономика. Қазақ гуманитарлық заң университетін құқықтану мамандығы бойынша тәмамдаған. Әр жылдары Жалпақтал қаржы бөлімінде аға экономист, Агроремсынап акционерлік қоғамында бухгалтер, Абылай шаруа қожалығының басшысы, Кастрой сервис жартылай акционерлік қоғамы Орал филиалы директорының орынбасары, Қазтранслогистикс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Орал филиалының директоры, Орал транс жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры қызметтерін атқарған. 2019 жылдан бері Жайық тазағала жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің құрылтайшысы, Орал қалалық мәслихатының 6-шы шақырылым депутаты болды. 2021 жылдан бастап Батыс Қазақстан облыстық мәслихатының 7-ші шақырылымының депутаты. Молдашев Сәрсенбай Меңдіжанұлы 1962 жылы Саратов облысы Лебедево селосында дүниеге келген. Білімі жоғары. 1986 жылы Пушкин атындағы Орал педагогикалық институтын бітірген. Мамандығы химия және биология пәнінің мұғалімі. Әр жылдары Қарауба орта мектебінің мұғалімі, мектептен тыс жұмыстарының ұйымдастырушысы, мектеп директоры, Қазталов аудандық комсомол комитетінің хатшысы, Орал қаласындағы нөмірі 44-ші мектептің директоры қызметтерінде істеді. Сондай-ақ Қазталов аудандық білім бөлімінің басшысы, аудан әкімінің орынбасары, Қазталов ауылдық округінің әкімі, тәрбие жұмыстары орталығы коммуналдық қазыналық мемлекеттік мекемесінің директоры болды. Қазталов аудандық мәслихатының 6-шы, 7-ші шақырылым депутаты, 2018 жылдан аудандық мәслихатының хатшысы. Құрметті көрермен, біздің студия қонақтарына сұрақтарыңыз болса, экранның төменіндегі телефондарға хабарласып, не болмаса, WhatsApp желісіне сұрақтарыңызды жолдауға болады. Әдеттегідей, ең алғашқы сұрақ, жалпы биылғы сайлау қалай өтті? Депутаттар құрамы қалай өзгерді аудандағы? Сол жайында айтып өтсеңіз. Рахмет. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер, құрметті сайлаушылар. Енді 7-ші шақырымдағы мәслихат құрамы жаңа құрамда жұмыс істеп жатыр. Қазір орталық сайлау комиссиясының қаулысына сәйкес бұрын 13 депутат болса, қазір 11 депутат. Соның енді жаңа сайлау заңына сәйкес партиялық тізімдер бойынша 11 депутаттың 9-ы Нұр Отан партиясынан өкілдері, бір депутат Ауыл партиясынан, бір депутат Ақжол партиясынан. Енді депутаттардың негізгі орташа жасы 40 жас, соның ішінде 3-і әйел адамдар, 6 кәсіпкер, бюджеттік салада істейтіндер 3 бюджеттік саланың қызметкері. Енді жаңа құрамда сайланған мәслихат депутаттары, біз енді жаңа сайлау заңына сәйкес партиялық тізімдер бойынша сайланғаннан кейін біздер округтарды өзіміз келісіп куратор ретінде бөлісіп алдық. Қазір сол бойынша жұмыс жүргізіліп жатыр. Енді комиссиялар сайланды, жоспарға сәйкес қазір жұмыстар жүргізілуде. Сол қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Оның ішінде мысалы сайлау алдын тұрғындармен кездескенде көтерілген мәселелер қамтылып жатыр ма? Енді біздер сайлау алдында барлық округтерде, елді мекендерді аралап сайлау алды өзіміз жұмыстарымызды жүргіздік. Сол кезде енді көбінесе көтерілген мәселелер, енді үлкен-үлкен мәселелер көтерілді. Қазір енді халықта жеке кіші мәселелерді емес, үлкен мәселелерді көтеретін болды. Соның ішінде үлкен көп көтерген мәселелер бұл банктердің несие мөлшерінің көптігі жөнінде, электр линияларының ескіргендігі жөнінде, соның ішінде тағы үлкен көп жол мәселесі. Жолдың қазір салып Қазталовқа дейін келді, ары қарай орда қарай кетіп жатыр. Мін жақтарын енді уақытында күтіп ұстау мәселесі, осы мәселелер, су мәселесі көтерілген, киік мәселесі көтерілді.
осындай үлкен-үлкен мәселелер көтерілді сайлау алды бағдарламада. Сосын тағы бір көтерілген мәселе бұл кіші қызметкерлердің еңбек ақысы туралы аздығы жөнінде. Енді кеше қыркүйектегі президенттің жолдауында осы көп мәселелер сол жолдаудан көрініс тапты, бізді қуантқандығы. Сондықтан бұған енді халық көбіне ырзашылығын білдіруде. Тұрарбек Тілемісұлы, жалпы бұл осындай өзекті мәселелерді шешуде енді облыстық мәслихаттың депутаты ретінде қандай үлес қосып жатырсыздар? Біздер енді біріншіден ассаламу алейкум, құрметті тұрғындар, біздің жерлестер. Біздер енді мына әріптесім айтып отыр ғой, енді көп мәселелер көтеріліп жатыр. Сол бана программа бойынша сайлау алдында өткен мына Жұлдыз орта мектебі 60 орындық, соны жөндеу ретінде соның несін тауып, мына шешімін тауып, осы биыл алла қоса бітеді қараша айында 600 кісілік бана қасал қолдану. Сарыдық мектебі. Жоқ, Жұлдызды айтып отырмын. Жұлдызды, Жұлдызды да салынып отыр. 600 орындық қасал қолында мектеп бітіріп отыр. Сарыдықтың орта мектебі биыл жөндеуден шығып осы қараша айында дейін бітетін болар ғой. Осы беріледі. Одан басқа да мына осы жерге көп жұмыс істедік. Мына Талдықұдық орта мектебін биыл ПСДС бітетін еді июльде. Соны кіргізіп, әйтеуір бюджетке кіргізіп, биыл 269 миллион ақша бөлініп ремонт жүргізіп жатыр. Сол бітеді деп ойлаймыз. Сосын одан басқа мына Жалпақтал ауылының Молдашев атындағы орта мектебі бар. Сол енді 40 жылдан бері ремонтталмаған, биыл дейтін соны енді ақшасы бөлініп 500 миллион. Сол енді март айында, наурыз айында бітеді. Сондай мәселелер көтеріліп, сол айтпай кетіп қалғанда мәселелерден бәрі сразу айтылмайды ғой, соны қосып айтып жатқан ғой. Сондай мәселелер. Содан басқа мына су, ауыз су дейді. Соның ішінде мына Жалпақталға 260 миллион бөлініп, мына дополнительный қосымша мына су көтермесін жөндеуге, сосын манағыдай тартып, мына 3 сағаттай су береді дейді, сол дұрыс емес деп санаймыз. Соған мына дополнительный ақша бөлгізіп, су мәселесі реттеліп орнына келеді деп ойлаймыз енді. Алла қаласа. Ауызсу, иә. Ауызсу мәселесі. Сосын манағы абаттандыру мәселелері, мына былтыр 3 үйді салынды Жалпақталда, соған бір 50 миллиондай ақша бөлініп жатыр. Сосын спорт кешендер салынып жатыр. Сол манағы бағдарлама бойынша істеліп жатқан жұмыстар ғой мына ауылда. Соған да біздер көп, облыс мәслихат жағынан да біздер көмектесіп жатырмық. Бұл түсінікті. Жақсы, бағанағы су демекші, осы бұған дейінде бірнеше жыл бойы бағанағы Қараөзен мен Сарыөзенде су келмей біраз қиыншылық көргені белгілі ғой халықтың. Биыл қалай болды сол мәселе? Шешілді ме, қаржы бөлінді ме қосымша алуға? Біздің мәслихаттың, облыстың депутаттары жиналып, біздер хат жазып, өзіміз мына тұрғындар обращаться етті, мына Жанғал ауылынан келді, біздің өзіміз ауылдың кісілері келіпті, комиссия құрып, мына облыс әкімінің жанынан. Сол манағы біздің Нұр Отаннан мына Жәкебаев Мұрат бар, сосын манағы ауыл партиясынан Серік деген әріптесіміз депутат, бәріміз қосылып үш кісі болдық. Сосын мына қалған мына үкіметтің жанынан болып біздер мына сол су мәселесін реттеп сол қарап шықтық. Ол республикаға шығып әкімнің еңбегі көп, мына жерде 4 миллиардтың үстіне ақша бөлінді, дополнительно су мәселесі қазір шешілді деп ойлап жатырмық қазір. Мына Сарыөзен дейміз ғой, кіші өзеннен бастасақ, мына қазір Жәнібекке шейін бүкіл жерлеріне жетті су. Енді Мұратшайға құйып жатыр мына орданың жеріне. Мына жағынан мына Қазанка дейді, жаңа Қазан дейді, қазір басқаша құты айтылады. Енді аты сол жерге шейін барды, енді тіреліп сол жағы уже алдары бітеп жатыр, тоқтатып жатыр. Су дейтін полностью жетіп, енді мына Сакрыл дейді ғой біздің, иә, үлкен су қоймасы, соған аударып жіберіп жатыр, содан ұстап қалып, сосын жайлап ендігі жылдары су аз болып жатқанда содан жіберіп тұруға төменге. Енді мына Қараөзен бағытынан енді бүкіл біздің Саршығанақ бәріне су жетті. Енді мына Айдархан үлкен құрылысы бар, мына су несі қоймасы, соған су жіберіп, содан мына қазір арнасымен аштырып, арнасымен қазір мына Факи деген ең соңғы точкасы осы ненің өзеннің бойы, соған жеткізеді алла қаласа. Осы 15 октябрь деп жатқанбыз, сол арта бір барып көлуіміз керек. Сол жерде уже соған шейін жобалап отырмыз, жетеді деп. Содан кейін уже ол жақта тоқтап, мына Саршығанақ бағанағы айтқан Айдархан нелерінде суды ұстап қалуға, соған жинап алуда, ендігі жылда жетпей қалғанда ашып жеткізіп тұруға подпитка дейді ғой енді, мына соған жеткізуге. Сондай немен 15 декабрьге шейін келісім бар Россия Федерациясымен, сол жақта компаниялармен, сол суды жіберіп тұратын. Су бізде енді мына Еділден жіберіп тұрады ғой, Волга дейді ғой, Еділден мына насостар арқылы айдайды, соған ақша бөлініп, ақшаларын төлеп 15 декабрь ар жағында қатып қалады да, жүру қиын болатын болып тұр ғой. Сол 15 декабрьге шейін суын жіберіп тұрамыз дейді. Алла қаласа енді сол биыл соның бәрі құрбыларға жинап алсақ, сол ондай көп проблема болмайды енді. Қазір толық жетіп тұр уже.
Бұл жақсы, мол судың келуі шаруаларға да жақсы болар. Мал енді түрттілікпен байланысты ғой ауданның тұрмысы. Основной біздің ауыл шаруашылық қой енді осы біздің райондар. Соның ішіне біздің мына осы Қасталық ауданы, Жаңғал ауданы, мына Жәнібек, Орда енді мал ұстайтын райондар ғой үлкен. Жалпы енді бағанағы шөп мәселесі қалай болып отыр? Мысалы өткен жыл біраз қиындық болды ғой. Биыл ондай мәселе туындамайды. Биыл тап ондай қиындық жоқ, бірақ та дегенмен проблемалар бар. Әлі мына төменгі құрттарда көктере, қарасу құрттарында қазір шөп тасымал. Ал шөптің негізгі қазір өзімізде бар қорлары бұл Болашақ ауылды өкірінде қайыңды талдығы көкірінде сол жақтан тасып жатыр. Басқа аудандарда тасымалданып жатқандар бар. Енді бұрынғыдай қазір көлдерге су шығып жатқан жоқ. Лимандарға. Енді жалпы аудан бойынша 69 мың гектарға жақын лимандар бар Сарыөзен мен Қараөзеннің бойында. 18 жылы тек 40%-на шықты су. Қазір соңғы жылдары су шыққан жоқ. Соның өзі көп қиындық келтіруде. Негізгі шөп шабатын орындар осы лимандар су шығып қалғасын ол шөп шықпайды. Мен айтқым келетін бір жерде сәке сөзін істеп отырмын. Мына лимандарға су жіберілмейтін болар дейміз. Мына судың бәрін сатып алып жатқанда қазір халыққа су ішетін су жеткізбей жатқанда лиманға су жіберу дұрыс емес деп санаймын. Қазіргі заманда мына қазір ғана многолетний шөптер дейді ғой, айтқанда енді көп жылдық өсетін шөптер. Соларды өсіруіне бағыт бөлу керек деп санаймын. Қазірдің өзінде 1300 гектар біздің қасал құрайында өсіріп жатыр. Бастап жатыр. Бастап өсіп бастап жатыр шаруашылықтар. Соны дұрыстау керек деп ойлаймын. Сол бойынша істесе, ол екі покостан алдында екі раздан шауып алып тұр жылына мына сезон кезінде. Сонымен сосын құнарлығы да жақсы мына кормовый дейтін істейді ғой, протеиновый. Сондайға бағыттану керек деп ойлаймын көшуге. Әулегідей мына лимандерді енді ол Аллан беріп бұйылдың қарғып болып не болса су жетеді. Енді ондай болмай бағанағыдай сатып алатын болсақ, өздеріңіз естіп жатсыңдар ғой, Жаңғал ауылына жетпей жатыр мына Окей, мына Бесалу ауылының жақтарында жетпей жатыр. Соның бәріне су жеткізбей біздер лимандарға шығара алмаймыз деп ойлаймын енді. Сондайға көшу керек бағанағы. Иә, ол дұрыс шешім ғой. Құнарлы шөп шығаратындай. Иә, бұл бағытта жұмыстар қазір бастап жатыр шаруа қожалықтары. Енді болашақта ол уже жаңағыдай лимандарға су шығып қалсын, уже соған бағытталу қажет негізі шаруа қожалықтары. Көп жылдық өспей. Бірақ әлі құрттайлау енді 1300 деген көп емес, енді анда миллиардтың үстіне бізде жерлеріміз көп қой жақта дейді. Миллион үстіне гектар жерлер бар. 900 мыңдай гектар қазір пайдалануда. Бірақ бағанағыдай соны дұрыс көбейту керек деп ойлаймын, сен дәлелшіп соған пландау керек деп жоспарлау. Өздері бағана көп жылдық шөп еккендер шаруаларға субсидия бірдеме беріле ма мемлекет тарапынан? Қолдау бар ма? Қолдау бар ғой, субсидиялар бар. Енді жаңа бастап жатыр ғой біздің ауданда, тек биыл бастап. Енді қалған шаруа қожалықтарда соған көріп ілеседі деген ойдамыз. Жалпы енді бағанағы Жаңғала, Жәнібекте, Бөкей ордасында да бар бағанағы киіктердің жайылымдарды отауы. Ол мәселе қалай сізде шешіліп жатыр? Енді биылғы жыл аздап қолайлы болды деп есептейміз. Орда жағында Бөкей ордасы, Жәнібек аудандарында шөп жақсы шыққасын сайларға бөгеттерге су түскесін аздап киіктер бөлінді. Былтырғы жылы 16 жылдары негізінен киіктердің барлығы екі өзенге қарай топтасқан. Суға. Қараөзен мен Сарыөзен бойына. Енді биылғы жыл жаңағыдай аздап төмен қарай түсті кері қарай. Енді қазір Орда жағындағылар қиналып жатыр. Бірақ онда қазір қиындықтар көп. Киіктің оны реттемесе болмайды әлі де. Енді киік дейтін енді өзі жаңғыз өзі жердің бәрін енді миллиондап жүргесін шөптің бәрін жеп жатқаннан басқа ол ауруға келіп жатыр. Сосын оның артына жаман ауыз дейді, қасқыр көп келіп жатыр. Кеше мен осы өзім жол мәселесімен Орда жақта бәрін қарап келгенмін. Сол бір үйден енді бағанағы 100 бастан төл жеп қойған ол тек сиыр ірі қарадан санағанда. Ал жылқы енді далада жүрген оны санап отқан жоқ. Қатты қиын болып жатыр сол жақтарда мына қасқыр жағынан дейді. Бізде мына квота жасап қойған, қазір қасқырды 39 дей ма, бас артық ату болмайды дейді облыс бойынша. А қасқыр көбейіп кетті қазір. Сол киік пен лесік келіп жатыр ғой оның бәрі дейтін. Сол жақтарын қарату керек. Резерват деп жатыр енді. Резерват келсе ол закон әлі күшін алып жатыр енді. Осы территориясында тұрған шаруашылықтарды шығарады ана жақтан. Оған жер тауып беру керек. Сол жер аздап енді қиындау болайын деп тұрмын киік мәселесі. Бұл квотаны бағанағы өсіріп 39-дан көбейтуге болмайды да? Жоқ, соны енді жұмыстанатын болармыз деп жатырмық мына осы жақтан. Охота инспекция бар ғой сол бойынша. Жалпы киіктің санын реттеу қажет. Бұдан басқа енді ол біздер мал өсіру керек қой, жайылым бар,
Онда шабындық бар. Сондықтан аудан халқының негізгі тұрмысы тұрмыс соған қарап отқандықтан кейіктің санын реттеп, ол енді резерват ашқанның өзінде де оған қағып қойылмайды. Бәрі ол кейік малы жүріп тұратын мал ғой. Ресей шекарасы өтіп кетеді, Өзбекстан өтіп кетеді, ол шектеу жоқ қой кейікке. Сондықтан санын реттеу тура келетін болады болашақта. Сөйтпесе болмайды ол. Түсінікті. Тағы бір өзекті мәселе, бізге келіп түскен сұрақтардың бірі ауданда ұялы байланыста кейбір ауылдарда қиындық бар дейді. Мәселен Аққурай дейді, болашақ ауылдық округінде. Бағанағы жаңа жол ауылында да кейде желі ұстамайды дейді, телефон желісі. Сол мәселені шешуде қандай шаралар депутаттар тарапынан қолға алынып отырсыңыз? Жалпы, түсінікті сұрақ. Жалпы ауданда 48 елді мекен бар. Соның 24 елді мекені бұл 250-ден халқы көп. Елді мекендер жатады, 24-ті 250-ден төмен. Енді ана цифрлы Қазақстан бағдарламасы сәйкес бірінші кезекте 250-ден жоғары елді мекендерді қамтамасыз ету ғой. Сол 24 елді мекеннің қазір интернет қосылған. Соның 3-тен 1 ғана тек қана жақсы. Егер де 3 топқа бөлетін болсақ интернеттің несін? Сапасын. Соның тек 3-тен 1 ғана 24-тің. Мысалы, жетеуі жақсы. Қалған мысалы жетеуі орташа, қалған жетеуі төмен. А 24-інде интернет желісі жоқ. Яғни енді сұрағыңыз түскен сұрақ бойынша болашақ ауылдық округінде Аққурайда. Онда бізге де депутаттарға да келіп сауалдар түсті сол елді мекеннен. Онда 19-19 жылы жерін алды, 20-шы жылы баштан тұрғызды. Өшкісін. Картел жауапқа шектеулі шектестік. Сол жылы 20 жылы қойды да, биылғы жылы жұмыс аяқталмай қалды. Енді біздер хат жаздық. Жаңа картелге жаздық, тағы инстанцияларға жаздық. Бірақ олардың айтатыны 250 плюс соған кірмейді. Біздер айтамыз, онда не себепті өшкіні қойдыңдар, байланыс бұның арасын. Жұмысты неге бастадыңыздар? Неге бастадыңдар? Халықтың наразылығын туғызды. Сосын тағы бір наразы болған халықтың бұл жерде кешегі пандемия кезіндегі былтырғы студенттердің көпшілігі жалпы оларды қазірдің өзінде сапа нашар болғандықтан негізі Россияның байланысын қолданып отыр. Ақшасы көп деп оның айтты. Ақшасы көп, бірақ бүкіл ақша соларға кетіп жатыр. Теле 2, Мегафон, бүкіл барлығы соларды пайдаланып отыр. Енді ол амалсыздан істеліп отқан нәрсе ғой. Соңғы біздер депутаттық топ сұранысты министрға жаздық. Сол ауыл бойынша? Ауыл бойынша жалпы байланыс интернет желісінің сапасы жөнінде жауап күтіп отырмыз. Әлі жауап жоқ? Әлі жауап жоқ. Түсінікті. Өзім жағымнан қосылып кетейін, мына вообще мына 250 деген ол дұрыс емес, мына бүкіл біздің Қазақстан жерінде ауылдар тұрса интернет болу керек деп ойлаймын. Себебі мына кешегі онлайн болып кетті ғой бәрі, енді кеше күні ауру көрсетті індет дейтін, бүкіл ауылдар онлайн оқыды школдарға, бәріне болу керек. Ол үкіметтің тарапынан болу керек. Нағыз мына картел жеке мекемелер ғой, мына Қазақтелеком деген бар. Біздер, мен облыс депутаты ретінде айтайын, мына жерде тұрған 20 шақырым жерде мына Большой Шаган деген ауыл бар ғой, мына жерде білесіздер ғой. Үлкен шаған. Иә, мына жақ бетінде де сол жерлерде интернет ұстамайды, мына Барбас тауларда ұстамайды. Ол дейтін Юбилейный деген ауыл бар, мына 15 шақырым жерде оралды, сонда ұстамайды. Балдар жүреді оқуға кезде, ана жерде іздеп, мына жерде іздеп, ол дұрыс емес. Мен талай шағым осыны жаздым, Қазақтелекомға да неге де бұны дұрыстау керек деп, Нұр Отан жағынан да осы. Ол қалай, мен Оралдың қасында жоқ, біздер дейтін енді 3 шақырым жерде Қазталовқа айту ғой, вообще дұрыс емес сияқты деп ойлаймын. Оны жеткізу керек оның бәрін дейді. Сосын мына 250 демей, бүкіл қай жерде ауыл бар, бәріне связь жеткізу керек. Мына интернет дейтін несібіз ғой, болашағымыз ғой, бәрі соңымен өтіп жатыр қазір дейтін. Қазір онлайн оқытып жатыр, мемлекеттік қанша цифровизация дейді, қанша миллиард ақша бөліп жатыр. Неге біздер соны 250 деп тіреліміз, мен соны түсінбеймін. Соны жеткізу керек. Сол жағынан да біздер Нұр Отан жағынан да жұмыс істеп жатырмық, ат жазып жатырмық мына облыс бойынша жағынан да. Мына әріптесім айтқан, олар өзінің районына істеп жатса, біздер облыс жағынан істеп жатырмық осыны. Жалпы былтырғы жылы біздер аудандық бюджеттен 30 миллионның үстінде ақша бөліп, Талдықұдық, тағы Жаңатан, Көпқұтыр, Хайруш, Сарыуды елді мекендеріне, жас елді мекендеріне өзіміздің жергілікті қаражаттан бөліп телемұнараларын қондырдық. Енді ол болмағасын істеп жатқан нәрселер. Халық сұрап отыр, қайта байланыс қойып беріңдер деп. Жолдың бойы болу керек қой, мынау республиканский трасса, мына Чапай, Қазталовка, Жәнібек
Российская Федерация шекерестейді, Россия Федерация шекерестейді, сол республикасы трасса международный стандарт бойынша не болу керек, связь болу керек. А бізді дейтін шапайда шық бетсен, ар жағында связь тұрмай қалатын, жалпақталық жетпей. Ар жағында тая жоқ, ол дұрыс емес деп санаймыз осы. Негізі. Жақсы. Қоныс ауылынан сұрақ келіп түсіпті, саламатсыз ба, қоныс ауылында ауыз су халыққа тартылды ма деп, тартылады ма деп? Қоныс ауылына ақша бөлінді, қазір жұмыстар жүргізілуде. Ол жоба 2 жылға арналған. 244 миллион ақша. Келесі жылы бітеді. Биылғы жылы ішкі жұмыстарын жүргізіп жатыр. Ол Бостан ауылына барып қосылады, негізгі тазалау қондырғысына. Сол жерден 21-22 де қаралған. Ақбұлақ программасы бойынша талдауды қосып қойды. Тасу бойынша. Қоныс ауылының тұрғындары келесі жылы судың игілігін көретін болады. Осы жерге біздер мына талдауды айтып кету болады. 276 миллион 900 мың бөлінген осы Ақбұлақ программасымен қоныс ауылына екі ауылға биыл алла қоса бітетін болар деп ойлаймыз. Енді жұмыс жүргізіп жатыр, ақшасы бөлініп пе. Жалпы аудан бойынша қанша ауылға осындай ауыз су керек, жетпей отырғандар бар ма? Көп пе? Әлі бар. Негізгі округ орталықтарына бәріне соңғы қалған талдықұдет. Талдықұдыққа да биыл ақша бөлініп, соны күтіп отырмыз бітуін. 83.5% жеткізілген екен ауылдың бәріне су дейтін қазір. Су мәселесі. Қазір бұдан басқа қазір ана не шығып жатыр мына күшелді мекендерге. Блок модуль дейді ғой, сондай кешене дейді, блок модуль деген. Сол енді бағанағы Еңбек ауылына 12 миллион 700 мың облыс бюджетінен бөлініп жатыр, соған өткізіп жатыр бағанағы кішкентай мекендерге. Енді алла қаласа біздер мына Әбіш Жанатан дейді, Әбіш Оразғали жас, біздің сатып алды Бешпішен Ордабай деген сол ауылдарға блок модульдер қойылады. Оның жобасымен біздер уже ПСДС өткізіп жатыр, миллиард 186 миллион керек деп жатыр еді. Ол ауыз су ма? Сол мини блоктар қойса таза су жасайды ғой. Таза су фильтрация қойды. Қояды қазатта артизан не суды, соны түшітіп береді. Ашық су түшітіп беретін. Себебі ол жерлерде түш су көздері жоқ. Сондықтан сондай құрылғыларды қондырып жұмыс істеуге қазір проектілер әзір. Енді бір жерде жаңағы айтып өткен әріптесім еңбек елді мекенде биыл соны іске қосу керек. Жылай ана дейін. Алла қаласа жақсы істеп кетсе соң әлі де болады ғой. Қалған елді мекендерге жаңағы қаражаты қаралса істейді. Түсінікті. Жобалық сметалық құжаттар дайын тұр. Жалпы енді ауыз сумен қатар мысалы үшін газды да өткізіп жатыр екен әлі. Енді есімізге алсақ Касталовқа мысалы үшін Жалпақталға бағанағы 90 жылдардың басында газ кіре бастады ғой, бірақ әлі сол өтпеген ауылдар болып тұр ғой, көгілдір отын. Иә, бар 16 мекен дейді, бірақ енді алла қаласа уже басталып жатыр. Мына сатып алды біздің Бостандық, Қашшай, Жас, Танат дейді, сол жақтарға мына Салықжылым, Қызылту дейді, Қаракөл, Сексенбай дейді, мына Мереке, Көптүрір, Ақурай, Қайрош, Әбіш, Елиман, Саралжын бәріне жұмыстар жүргізіп жатыр. Ендігі жылы алла қаласа 100% бүкіл район газбен қосылады. Сол қалған 16 кіші елді мекен еді, соның бәрін өткізіп жатыр. Соған биылғы жылы тендер конкурсы ойналып, жұмыстар басталып кетті. Ол да 2 жылдық жоба. Келесі жылы сол барлығыне ауылдарға газ апарады. Кіші елді мекендерге жылға ауысып енді істеп жатыр ғой. Сонда 100% сонда ауыл қамтылады. Түсінікті. Жалпы біздің енді уақытымыз да тәмамдалып қалды, енді аздаған уақыт. Барлық сұраққа жауап беру мүмкін емес, сондықтан келесі тағы бір кездесетін боламыз. Әлі де алда енді біздің студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап бергендеріңізге көп-көп рахмет. Аман есен жүздескенше. Құрметті көрермен, келесі кездескенше аман болайық.